Аға, осы YouTube-тан бізді көріп, біраз адамдар хабарласып жатыр, соның ішінде бір қыз бала хабарласты, әйел адам. Енді деген кішкене шаршаған екен, көп сөйлейді екен. Сол кішкене хабарласып, маған ренжісін айтты. Сіздерге мен хабарласып едім, ана ата отырған маған былай да айтты, былай да айтты. Мен түсінбей жатырмын, сіздер жақсы адам ба деп едіңіз деген сияқты. Біраз әңгіме айтып жатыр. Осы туралы не айтасыз саған? Мынау бұл туралы мен енді 10-15 жылдарыма тәжірибе жинадым ғой. Бұрын бұндай нелер көп, рухани арулар. Бұлар үнемі бір қоғамға өкпелі, бір неге өкпелі, сосын өзін асыра бір бағалайды да, сосын сол енді олардың ішінде енді мына ішінде жылан ғой енді ол. Ана уын шашуға не болады? Мен сондай танимын да, әдейі түртем. Ана шығарса екен деймін да. Әдейі солай сөйлеймін. Иә, әдейі сөйлеймін, ашу жасын шығарса екен, сөйтсе екен деп. Өйткені оған ол өзі күйіп жанып не істерін білмей жүргенде да. Ашуына тиесіз. Ашуына тиесіз. Өзің сөз дұрыс емес та. Сосын мен сөзін үзіп алдым, енді ол да маған хабарласты. Хабарласқанда адамдар көбісі былай кетті. Сәлеметсіз ба, есенсіз ба, мен пәленше едім, сізбен хабарласын, сіз сол кісісіз ба деп өзін таныстырып, ол адамдық. Кейбіреулер бар, сен кімсің дейді да бірден. Көрініп тұр ғой, ол енді рухани ауру ол жынды. Я болмаса, әйшай жоқ, не болсақ, өзінің шаруасын айтты, мен түс көріп едім мен деп. Сен қайда өзің, осы айтамын, сен жасырын отқан шайтансың ба ол? Әуелі адам, мына гайде, мына үйгене тергеуші де қайдасын әуелі тоқтаттан өзіңді, әуелі өзін таныстырды ғой, мен пәленшеймін. Сен үйіңе келген адам, неге келген әуелерін мен пәленше едім дейді ғой. Ол енді маған келіп тұр ғой менің үйіме. Сондай осында осыны мен танимын да, маған келіп айтады да, мынау сен ба дейді да бір суретті көрсетті. Қарашы мынаны. Мен енді жасым келген адам, ол деген әйел адам енді, еркек адам сөйтсін, сосын білем ол ауру ғой енді. Сосын менен сосын айтам, кім бұл шайтан ба деп мен әдейі сұрақ қоямын. Оны сұрап тұрмын, бұл шайтан бұл, жасырындыр ғой деп. Сонан бас салат бұрын, мен сөйтіп отсам, мен жақсы көріп келсем, сен шайтан деп айттың деп, сонан кісін түрте берем, ақырында ол ішіндегі бәрін ақтырады өзін. Кейбіреуі бар жан, сондай ұрсып, соңынан кейін мен айтамын ғой, енді сіз осында күйіңіз бар екен, бәрің екен, мынандай мінезбенен күйіңіз төбет болмаса қиынау десем, иә дейді, кейде ол төбет сияқты мен талап тастайды деп. Өзі айтып отыр да, әйелдің ақымақтығы сол, мен қаншықпын, күйім төбет деп отыр ғой, мен сонда қарғап сілеп отыр ғой, мен әлі сон енді осыны жай тағайда, сосын көбінесе мына олар аттарын жасырады. Аттарын жасырады, көп жағдайда атында еш жерде я туған күн жоқ, я тіркелмейді. Бұлар деген сонда енді мына рухани аурулар. Бұлар қорқады, мені өйткен білет, ана аты менен немен оны ақпарат шығып кетеді. Өздерін жасырады да. Кәдімгі қараңғыда тұрып сөйлейтін шайтан ғой енді. Сен жарықта тұрсың, ол қараңғыда тұр. Оны фейк деп кәдімгі айтқанда. Дуалайды деп қорқады. Иә, дуалайды деп қорқады. Осының бәрі ішіне өзі кіріп алған ғой. Адам ішінде өзі не нәрсе болса, сонан қорқады. Егер де ішіңде сен ондай болмаса, сен ештеңеден қорықпайсың. Сен құдайдан ғана қорқасың. Болды. Саған дуалай берсін, сен қарғай берсін, боқтай берсін, сен ештеңеден көріп өзің ашық жүресің. Сен бір ақ нәрсе бар, құдайдың ажалынан қорқасың, құдайдың азабынан қорқасың. Мінекей қалған нәрседен қорықпайсың. Адамдық деген сондай болады. Сондай жағдайда мен енді алдымда сосын сыртынан атын жөнін таптыртып аламын да, мен аруақтан сұраймын. Бұнда қандай ауырып тұр? Ең жаңағыда мынандай деп тұр да енді. Қыз балада. Аты Мейрамгүл. Аты Мейрамгүл. Соны бұнда дейді, жүрек сыздап шанши дейді кейде. Міне, жүрек ауырады. Сүйінбай атаның қыспағы, яғни жүрегін қысып жүр да, тырнақ тер қабатында құрғақтық бар. Яғни кезінде ашық тесік жүрген ғой, терісі құрғап кеткен тырнақтарын, дәрумен жетіспейді, витаминдер жетіспейді. Арқаға түлкөз қадалбаған, яғни оның жеті бой өсіп бұзылған. Өкпешіл, өзі айтады, мен намаз оқимын дейді, тұр ғой мен арқаға түлкөз қан, өкпешіл дейді, уайымға көп салынады, ауыз қуысында дейді, кейде ащы дәм келеді дейді. Ащы дәм келеді, ауыз қуыстары бұлынған, оның әртүрлі сөз айтады да. Адам мына неше түрлі сөз айтады, дұрыс сөз айтпаса ауыз бұлғанады. Мейлі сен қандай тақуа бола не бар, сен аузыңнан дұрыс шықпай сөз шықпай аузың болады. Қайназар ата екі шекеден жиі қысады дейді, мына шекеден белгі беріп жүреді. Сол жақ көзің дейді, жұмсақ еттерінде көз тамырында қаралық тұр дейді, көзіне қаралық кіріп кеткен. Ол енді қалай көреді? Ол әртүрлі порнографияны көрім, әртүрлі сондайларды қараған кезде ана көзге қаралық кіріп кететін, қаралық тұр дейді. Тілінің ұшығы бар дейді. Тілінің ұшығы бар деген біреуді кәдімгі неғып сөйлейтін болған ғой. Сен түйреп кәдімгі тілінің ұшығы бар дейді соның. Яғни оның тілінде у бар, ол біреуге кіріп кетеді, данып кетеді, ұшығы бар дейді.
ұшықтап сөйлейді. Сүзге абай болсын дейді. Абай болсын деп ескертіп отыр. Әр кімге ондай айта беруге болмайды деп. Сонан өзің ауырасың деп отыр да. Асқазан ас ішек сөлдері қышқылданған. Яғни асқазан дұрыс жемейді, қышқылы көп. Кейде тамақ бездері қатқылданады. Яғни жан өспей қалған. Тамақ бездің қатқылдануы жанмен байланысты. Жатырдың аналық бездерінде салқындық бар. Жатырға да суық деген. Ол қалай кімнің аналық бездерінде? Онда да бір кейде дейді, енжарлыққа, салғырттыққа салынады дейді. Сағат тілі үшке таянғанда мазасыздық пайда болады. Яғни сағат тілі үшке таянған мазасыздық пайда болатын себебі сол уақытта ол жалғанатын бір жындық қуаттарға жалғанады. Ана ол да мына қоян шығару сияқты, қоян шығарудың бір уақыттары болады. Келіп онан кеп қуатын сорған кезде құлақ болады. Осындай ол да қуат береді, қуат алатын. Ер пенденің аяқтан шалғаны бар. Бір еркектің аяқтан шалғаны дейді, сондай бір болған ғой енді. Топ арасында да келіспеушілік болған дейді. Яғни өзінің арасында келіспеушілік бар дейді. Найзалы атасы ата дейді, білекпен белгі салып, тоқтам салып тұрды. Енді ана атасы білегінен ұстап, сабыр қыл, сабыр қыл деді. Сонда да сол енді шыдамай жүр ғой, әркімге бір тиісіп. Қарланған білекті ағартамын деп тұр дейді. Ана білегін қарланған деген, ол немен қарланды? Қолы жалаңаш жүрді ма? Көбінесе әйелдің білегі еркектің ұрығы дұрыс болмаса, ана ерлі-зайыптыларда әйелдің білегі қарланып қалады неге? Қарланған білек ағартамын дейді. Соң бұлақ көзінен өте керек деп аңдап тұр. Бас тамырларын дейді, яғни бас тамырларын қысылып қалған. Ақыл жоқ деген сөз, бас жұмыс істемейді. Оң жақ алақан ылғалданады дейді. Түкірік алқы жыққан қаралғы бар дейді. Біреудің түкірігінен қаралғы жыққан дейді. Осында осындай нәрселер. Енді бұл мына бір ғана біз неден алып тұрмын. Мысалы, тағы аққулардан сондай Құраннан сұратқандар бар. Мына 3-4 адамнан сұратса, соның бүкіл мына несін ақтарып көрген. Енді мына көрініп тұр ғой, ол айна ауру ғой рухани. Сен осындай аурусың, сен саң мынандай ендігі сөзіңді тілің абай болдың десең, ол керінше мұның бәрі менде жоқ деп өзім ақыл айтып кетеді. Егер де шында бұл енді мынандай еді біз, егер де дұрыс мына өтірік болар еді ғой. Бізден ешқандай біздің алдарымыздан өткен осындай сырқат келіс қонан олардың біреуі дұрыс болмаған осы уақытпен болған жоқ. Мұнан ұстанама жазылып атыр, тазарып атыр, бақытты болып атыр, ажырасқандар қосылып атыр. Бұл бізден тәжірибеден өткізгеніміз ғой енді. Мен тәжірибеден өткізген нәрсені мен бостан бос шығармаймын ғой. Енді бұған да сені адам қыламыз десең, ол теріс қарай қашады. Болсын қазір бұл осы қоғамның қасіреті. Әсіресе осындай әйел адамдар да көп неге. Еркек адамдар да етек басты болып кеткен, өзінің атын жасырып, жұрттан әйтеуір қараңғыда тұрып, жұртты түйіріп, өзін қана мен кереметпін, мен бақсымын, мен атам қолдап тұр деп жүргендер осындайлар көп. Бұл қазір қоғам дерті. Бұны мен сен де мен де бұл жеке-жеке бұларды біз тәртіпке де салынбаймыз. Бұған біз осы тазарған қоғам болып күресу керек. Бұны айтыла беру керек. Бұның кім осындай мына сырқат белгі деген қойылғаны оның нақты екенін біз халыққа дәлелдеуіміз керек. Соған біз шәкірттерді әлі жетілдіре алмай жатқан себебіміз осы бұрынғы ағылдың кезінде 7600 аққу сұңқар ашылды еді. Оның енді өткенде бір 60-тың үстіндегі о дүниеге өткен екен қатым қыран шығарды. Бірақ енді қалғандар мысалы Дариға Назарбайдан бастап осылардың жүректі асылған осылардың бәрі қазір сол ата жолын аздыруға бізге неғып жатыр, қарсы жұмыс істеп жатыр. Мына аққу деген қандай дейсің, қаяқтан ол қалған? Аққу деген ол деген аққу деген ешқандай денесінде мына ашық несі жоқ, баяғы қазақтың кимешегін киген етегін сондай болады. Сұңқар деген ол кәнгі мына осындай мен сияқты шапан киген ол тақуалық меңгерген болу керек та міне. Бірінші жүректен. Ең болмаса сенің киімің таза болмаса жүрегің қаяқтан таза болады? Оны жалаңаш жүріп бірінші жүрегім таза деген ол ақымақтық. Жүрек таза болу үшін сенің терің таза болу керек. Сосын адам деген боқтың қабы терімен екі ортасында дерматит, соның бәрі боқтағы істерің шығу керек. Сонан кейін ет малың тан ағару керек. Ет малың ағарғаннан кейін барып сен үш түрлі қышқылың бар. Үш түрлі қышқылың бар. Мінекей мынаның қышқылың бәрі дұрыс емес. Қышқылың бар, ол теңдігі болу керек. Сол кезде сенің ойлау қабілетің пайда болады. Үш қыштың теңдігінен барып сенің қаның тазарады. Қаның тазарғаннан кейін барып жүрек тазарады. Ал болмаса тазару жоқ. Құрым, мен ниетім таза, жүрегім таза деген ол болмайды. Оның бәрі әуелі мынау киімнен басталады, дәреттен басталады, тілден басталады, күнделікті дұрыс тамақ ішуден болады. Сен қанша жерден қазір дәретпенен киіммен жүрсің, бірақ сен арам тамақ жеп жүрсің. Бәрібір. Міне ол сен жүрегің қазір таза емес. Мысалы сенің тазалығың қазір қандаған мыңдаған еркектерден сен артық тазасың, бірақ сен жүрегің тазалығы келген жоқ. Жүрек тазалық деген ол басқа жағдай.
Менің өзімге жүрегім таза ма, таза емес пе, Құдай біледі. Жақсы, Мейрамгүл қарындасымызға құлағына алтын сырға енді тыңдап, енді ренжімесін, егер де жаңағы намысына тиіп сөз айтылып жатса, ол деген әдейі айтылып жатқан сөздер, сондықтан кешірім ниетпен қарап тыңдап жүрміз. Бұны мынандай жағдай болды да, ол мен дейді, мен аталарым бәрі қасиетті, мен қасиетті ұстанған, мен осындай мен кереметпін, дейді, сосын сен дейді, сендер дейді, менің қасиетімді қызғанасыңдар, ұрлайсыңдар деп тұрды. Осының бәрі жын, сосын мен айтам, бұлдың бәрі шайтандық сөздер қой. Құдайдың рұқсатынсыз ешқандай біреуге бір нәрсе қосылмайды да, ұрланбайды да. Осының бәрі шайтанның әңгімесінде қасиетті ұрлап алдың, сенен мені қызғанасың деген адамның сенің жеті ата тегің, сенің атаң ғой ол қасиет, сол арқылы деді. Сенің атаңды кім ұрлап алады? Кімге ол рұқсат береді? Алла тағала ешкімге оның бәрін өзінің күзетін қойып қойған өзінің жүйесі бар. Осылардың бәрі біздің өзіміздің ішімізден шығатын жындылық, шайтандық сөздер. Ешкімнің қасиетін, тегін ешқандай пенде тартып алмайды. Құдайсыз құрайды сынбайды. Сен өзің ниетін қандай, солай жоғалтасың дейді. Осын шайтан солай салып қояды. Осын білейік.